Аллаху Субхану Тааля бутун инсанлыкны яраткан сон, бутун дүнияны яраткан сон, әлбетті ки инсанлардан ән яхшы, ән иелеріні сечіп, оларыны Ресул ве Неби оларак тайын етейді, ве йолла еді. Инсанларға йолла еді. Шымды, ади инсанлар бұ сечілген сайланған инсанларға, яни пиғамберлерге, вересулерге, алейхим ассалям, насыл инанаджакларды, насыл иман этеджеклерді, насыл ишанаджакларды. Әлбетті ки, бір тесбит, бір делил бұ инсанларының әлінде олмалы. Олмалы ки, ади инсанлар оларға иман этсін, инансын, ве оларға таби олсын. Ве шуну қайт етмеліміз ки, Аллаху Тааля айны заманда өз пиғамберлерге, ресуллерге, алейхим сәлам, мүджизе оларақ иси дуылған мадди шейлеріні бағышлайды. Ве оса адан қайсы белли ве мешхур еді иберілген милетте. Меселе, Муса алейхиссалам заманында сихир чок мешхур еді. Онын үчін Аллахын икметі өлі олды ки, Аллаху Субхану Тааля Муса алейхиссалам бағышлай екі мүджизе. Біріншісі, бұл онын таяғы иланға чевірілі, керчек иланға. Икінші ісе, Аллаху Субхану Тааля эмир ете айта ки, өз пиғамберіне, эй Муса, сен еліні джебіңе қой ве чықарт. О елін беяз, нұрлы олажақтыр. Ич зарарсыз, ич белясыз, ич маразлықсыз. Икінші орнек, мисал, Иса алейхиссалам заманында тыб саасы чок мешхур еді. Білеміз ки, Иса алейхиссалам қабилетлері, хусуси қабилетлері бар еді. О, хасталы инсанларыны тедави ете еді. Шифа тапа еді о инсанларға. Көру инсанларға бақыш, назар қайтара еді. Атта біле өлі инсанларыны аятқа қайтара еді. Ве эпосы әлбетті ки, би ивнилла. Насыл бұны Аллах Субхану Тааля өзі Әл-Имран сүресінде қайд етті. Шымды, айны заманда шуну қайд етмеліміз ки, бұ пиғамберлерінің мүджизелері бұ пиғамберлерге бағлы еді. Олар күттілер, өлдүлер, бұ дүнияны терк еттілер ве бұ мүджизелер қай болды. Ама пиғамберіміз сон ресул оларақ Хатимул Анбияйл Мурсалин Набиина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллаху Субхану Тааля она эсас оларақ ән бұйук қиямет күні қалачақ мүджизені бағышлады. Ве бұ мүджизе Құраны Керим. Икмет шында ки араплар джахилия заманында чок фен келимеле, чок белагет саасында тенефюз япа эддилер. Яни ярашмалар япа эддилер. Шиир язма севе эддилер. Ве унун учун Аллаху Субхану Тааля ос умми, яни язмага ве окумага билмеген пиғамберине ве бу хусусиет пиғамберимиз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хусусиетидир. Бағышлай бұл сөздеріні. Ве оның үшін Аллаху Субхану Тааля Құрайш қабиліне не заман олар пиғамберімізге Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям иман етмеділер, тасдиқ етмеділер, оны яланжы оларақ саймаға істеділер, чағыруф ташлай. Ве айта ки, егер сіз она инанмасаңыз, бұл Құран-ы Керимге бензеген шейні кетіріңіз. Бұл бірінші этап. Икінші этапта Аллаху Субхану Тааля икінші чағыруф ташлай ортаға. Теклиф ете, егер
сіз менің құлыма, яғни Мұхаммад саллаллаһу алейхи ва саллям инанмасаңыз, 10 сүре бензеген Құран-ы Керімдегі сүрелерге кетіріңіз. Ве үшінші этап 1 сүре. Ве әлбетте ки кімсе оны кетіремеді ве бүгінгі заманымызға қадар кетіремейек ве қиямет күніне қадар кетіремейек. Не үшін? Чүнки Аллаһ субхана тааля бұны өзі قائد اته قرآن کریم ده بقره سوره سیم ده و این کنتم فی رایب مما نزلنا علی عبدنا اگر سیز بزم قولمزغا ایندرلگن قرآن کریم دن شبهه اتسنز آنا بنزگن بر سوره کترنز و ایلن تفعلو و اگر سیز آنو یپب اولماسنز ولن تفعلو ve elbette ki hiç yapıp olamayacaksınız. فَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allah'tan gayrı şahitlerini, yardımcılarınızı davet etiniz. Yani sizge yardım etsinler bunu yapmaya. اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ Eğer siz sadıksınız, samimisiniz. Ve bugünkü zamanevi zamanımızda göremez nasıl Hocaman institutlar, üniversiteler peyda ola ve bu meseleni müzakere ettiler. Müzakere ettiler ki, ketirelim Kur'an-ı Kerim'e benzegen bir şey. Ne için? Çünkü İslam dinimizi yıkmak için. Ve onun için Kore'miz nasıl bunu yapamadılar? Ve elbette ki bu delildir. Delil ne gider? Kur'an-ı Kerim Allah'ın Subhanahu Teala son sözüdür. Son kitabıdır.